Қостанай облысындағы Красный Кордон ауылында тұратын Мария Старусева бір кездері Германияға қоныс аударған еді. Алайда арада 6 ай өткен соң ол туған жеріне бір жолата қайта оралды. Еуропа қанша өркениетті құрлық болғанымен өз отаны Қазақстанның орнын толтыра алмайды дейді Мария. Қазір ол Красный Кордон орта мектебінің директоры, шәкірттерін шыңға шығару жолында еңбек етіп жүр. Алтынсарин ауданына қарасты Красный Кордон ауылында Марияның ата-анасы соғыс кезінде қаптауынан жер аударылыпты. Бір үйде 10 бала тәрбиеленген, ал 2004 жылы анасының және өзге де бауырларының ақыл кеңесімен Германияға қоныс аударды. Села самолеты, думаю, что я сделала, что я наделала. Ұшаққа отырған соң бұл менің не істегенім деген өкінішті ой басымнан шықпады. Себебі Германияға қоныс аударуды әуелден көңілім қаламаған еді. Ішімнен мен бәрібір осында қайта ораламын деп ойладым. Еуропа өркениетпен мәдениеттің ордасы екені даусыз, тұрмысымызда жаман болған жоқ дейді Мария. Бірақ қоғамға қажеттілікпен адамдардың бір-біріне деген жан жылуы жетіспей жатады. Қысқасы, қостанайлық қыз Германияны жерсінбепті. Арада 5 ай өткен соң туған жеріне қайта оралуға бел буады. Как вы вернетесь? У вас тут будут проблемы. Қалай қайтасыңдар? Ол жақта енді қиындықтан көз ашпайсыңдар дегендер болды. Бірақ алдын ала телефонмен хабарласқанымызда аудан әкімінің өзі бізді қуана қарсы алатынын айтты. Солай болды да, себебі мұнда бәрі де өз адамдарымыз. Туған ауылдарына оралған соң жұбайы екеуі де бірден қызметке орналасты. Тіпті бұрын тұрған үйлерінде қайта сатып алудың сәті түсті. Мария Старусева 4 жылдан бері мектеп директоры міндетін абыройлы атқарып келеді. Бұл кісімен жақын құрбымыздай сырласамыз, өте қарапайым. Қашан да білмегенімізді түсіндіріп, ақыл кеңес беріп отырады. Қазақстанда нәсіліне қарап адамның құқын шектеу жоқ, тек ортақ отан үшін ерінбей еңбек етіп, аянбай теріңді төк. Сонда сенің қоғам алдында қадірің артады. Мария Старусеваның өмірлік ұстанымы осындай. Дәуренбек Әбдібек, Ермек Мұхамедияров, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.